қазақша киініп алыпсыз ғой, осылай киініп жүресіз ба? Мен 5 жыл болады киінгенім. Осылай жүргеніңізге ма? 30 бала сұраған, Жаңатастан, Жамбыл облысынан келген. Мен айтамын, атамыз қазақ салт-дәстүр, егемендік ел алды. Қазақша киіп, балаларды бесігін тербететін әженің басында кимешек болса екен, шашы қобырамай, бұттарында шалбар болмай. Осыған мен салт-дәстүрге мен қолдаймын. Барлық әжелер, келіндер, жаулықтары болса, еліміз атам қазақ айтқан ғой, өзімді алсаң ал, пейілімді алмасын деп. Сол пейілімізді тартпасақ, қазақ халқын мәңгі жасай береді ғой деп тілеймін Алладан. Ал сіз енді осылай насихаттап жүрсіз ба? Жан-жағыңыздағы әжелер осылай киіне ме, әлде сіз жалғыз өзіңіз осылай киінесіз? Мен бәріне үгіттеп, әр бесікке барғанда жетім балалар қыздарыма 25 кимешек тігіп, орамал бәріне салам, киіңдер қарақтарым деп. Киетіндер бар қарағым, орамал тартып, жаулықтар еліп дегендер. Киіп жүргендер бар, иә? Облыс бойынша мүгедектер төрайымы, Аруана атты, Аруана адалдық қоғам бірлестігінің. Апа, енді қазіргі қыздарға қандай ақыл айтар едіңіз? Келіншектерге, мынау жалаңаш жүрген, орамалсыз жүрген. Ақыл айтар едім. Біздің ана хадисте де бар ғой. Қаншама 98% адамдар тіл көзден қайтыс болады дейді. Ашық шашыққа еркектердің көзі тисе, түссе, тәні тисе, ол күнәда біздерге. Орам қастарын қырмай, шаштарын жаймас екен деймін. Бұрын кезде атам қазақ айтқан, шашын жайып, шашын қырқып жалбыратқандарын күйеуің өлді ме, әкешең өлді ме, қарағым, шашын жина деген. Сол біздің, мен айтам, мен өзім университет бітірген мұғалім, физика факультетін бітірген. Мен айтар едім, бір тамшы судында сұрауы бар, қазақсың ба? Алла десең екі жақтан, ата десең екі жақтан, ана десең, қазақ ақырғы заманның адал ғой.